Мен әртесім Ғазиз келем дегенше өзім бір домбыра мен рубрика ойнатып жіберейін. Мен қазір тұғыры биік бір әндер орындаймын. Соның әні қайсысы, өлеңі қайсысы сіздер ажыратып беріңіздер, е? Жаралған намыстан қаһарман халықпыз. Азаттық жолында жалындап жанықпыз. Жаралған намыстан қаһарман халықпыз. Азаттық жолында баяғы гимн ғой. Алпысың ән ұранымыз. Мәтіні? Алтын күн аспаны, алтын дән, қазіргі ән ұранымыз. Мен ауыстырып отырсыз. Бұрынғы ән ұран мен қазіргі ән ұранның әні мен өлеңі. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы құтты болсын, ағайын. Тағы да бір ән болсын. Жасыл жайлау, түкті кілем, көк кілем. Көк кілемде көп аунаймын, көп кілем. Атамекен, жасыл. Қайда жүрсем, атамекен, көкейіңде. Енді осының несін айтып көрекші? Жасыл жайлау, түкті кілем, көк кілем. Ал мәтіні, әні қайсы? Есіңде ме, әсем гүлі, лала. Құшақтың, Мұзарт. Бұлады. Есіңде ме, әсем гүлі көктемнің. Сыңғырған таудың ерке бұлағы. Қызық деді, өздерің менен өткен күн. Сол қалпында төре ғали төрәлі. Жалын кешкен, жалын дескен. Күндер қайда қарағым, үңіреткізген шықпас естен, мөлдіреген жанарың. Тамаша ойын болды ғой деме. Бұл домбырамен рубрика деп аталатын біздің айдарымыз.